Ассаламу алейкум, сәлі сәржелер, Қырым телеканалында қаберлер. Жаңғы яйында студияда Эльвина Халилова Чалышаве. Бүгін мен сізлеріні бойлы қаберлерден танышытем. Граждан журналистлері апысты тыш ішлерін әзірлігі яңылыға башлата. Ми плануємо запустити інститут менторства. Івано-Франковськта бірлік мотоюруші. Це чудовий захід. Вважаю, що більшість українців повинні до цього приєднатися. Фарос пляжында туристлерні таяқнен кувалайлар. Украина президенті Володимир Зеленский Русия президентінен тек Қырым азат етілсе көрушіжек. Буақта Украина тыш ішлері назері Дмитро Кулеба айтып берді. Егерде Қырымның ишғалі девам етсе, бұ көрушув имкансыз. Бойле шекілде Кулеба ишғал етілген Қырым сыңырында екі президентінің көрушуы аққында демішлеріні тефсіретті. Зустріч в Криму президента Зеленського і Путіна можлива під час церемонії зняття російського прапору і підняття там українського прапору у зв'язку з відновленням повного суверенітету України над тимчасово окупованим Кримом. Нічого, на жаль, поки що про готовність Росії провести таку церемонію мені невідомо. Більш того, президент Путін поїхав в Крим з абсолютно іншою метою – закладати нові кораблі для Чорноморського флоту Росії, демонструючи цим подальше зміцнення військової присутності в Криму і порушення зобов'язань Росії як держави-окупанта. Он бір граждан журналисті фалиеті себебінден ишғал етілген Қырымда апысте тұтула. Буақта Украина тыш ішлері назерінің бірінші муавины Эмине Джепар хабер етті. Оларның чоқысы Қырымда тінтувлер вех басқыларыны хаберлештірді. Назер муавины сентябрь айында бұл инсанларға дестек проекты башлады жағылыны хабер етті. Проект ақында тәфсилатлы жа Ревхамызда. Росияда ишғал етілген Қырымда әрбір 10-шы Украин саяси мабусы жима журналисті олып чалышайды. Уху хымайджи Татьяна Печенчикның сөзіріне көре, Қырым ишғал вақтында 350 келіден зияда мөкберлерінің аққы бозылғаныны қадетілді. Щонайменше 8 випадків застосування тортур і катувань до журналістів, фізичні напади, свавільні затримання з боку парамілітарних груп, щонайменше 20 обшуків, 18 допитів, 48 випадків захоплення або пошкодження техніки. Ишғалдан әвел Қырымда 1500-ден зияда көтлеве хабер васалары чалышайды, дей Қырым журналисті вес сабық саяси мабус Микола Семена. Ишғалдан сон іссе Қырымда сөз репестрельге йоқ вет ахмінен 150 морірієт чалыша. Зрозуміло, що рано чи пізно ми всі будемо відстежені і за нами рано чи пізно прийдуть. І це сталося. Ми змогли, я особисто зміг протриматися ще 2 роки, якби в підпіллі. Повністю припинити потік інформації з Криму в українські засоби масової інформації все рівно не вдасться, тому що на місце тих громадянських журналістів, яких вже затримали, заарештували і засудили, приходять нові. Ишғалжи апысқанеде тұрған мөкберлерінің сөзіріне көре, олардың материаларыны уйдырылған даваларға қошылайды. Украин журналистлері жасуслықта хабатланылайды. Тобто всі інформаційні повідомлення, які я писав з Парижа, їх слідчі характеризували як якісь шпигунські донесення з приводу дій російської дипломатії, лобі серед французьких еліт в інтересах Росії. І це мені інкримінувалося як шпигунство. В мене 2 вироки, кожен по 15 років, сумарно це або 30, або 15, я так і не зрозумів, скільки мені дали. Але ці 15 років, вони складаються з певних елементів. І от 5 років із цих 15 – це за те, що я написав слово ДНР у лапках. Ишғал етілген Қырымда дачок жимат журналистлері чалышмаға башладылар. Он бір жимат журналисті шымды Қырым апысханесінде болынмақта. Боқта тыш ішлет назерінің бірінші муавіні Эмине Джепар айтты. Це на сьогодні 11 людей. Це Сервер Мустафаєв, це Тимур Ібрагімов, це Марлен Асанов, це Сайран Салієв,
Ремзи Бекиров, Руслан Сулейманов, Осман Арифмеметов, Рустем Шейхалиев, Наріман Мамедімінов, Ернес Аметов та Амет Сулейманов. Кожна з цих історій вона заслуговує на окрему увагу, і ми плануємо запустити інститут менторства провідних людей, які є, мають авторитет в міжнародних колах, щоб за кожною цією людиною був ментор. Белі адамлар қанусыз тұтылған жима журналистлері ақында икеге етіджегдер. Более информацион компаниясы көзде чылажақ. Хаберлер Юа Қарым. 200-ге якын Украина байкері бірлік марафонының иштиракчылары Ивано-Франковск шерінде Иван Франко мейданына етіп келді. Бұл артық 4-ші мотойүріш от Туневын Ужгород шерінде башланды. Марафон ұзақлығы 6000 километрден зияде. Марафон иштиракчылары 51 Украин шерінден кечіп, августның 2-сінде Хортица адасына етіп кележек. Байкерлер Қырым-Татар ве Украин байрақларына бутун мемлекетіні кезіп чықажақ. Оларнен меслектешлерім көрішті. Келіңіз сейретейік. Беязруса салы байкер Константин Фирсов учинчи кире бирлик юрушинде иштирак этти. Это не первый пробег, но, честно скажу, основная цель, основная задача больше, наверное, сплотить байкеров для того, чтобы кататься. Потому что, успеем мы все покататься и по Европам, и все. Тут сегодня, в принципе, и по Украине можно ездить. Вот круизный мотоцикл, который, в принципе, не боится больших ямок. То есть нужно просто аккуратно, да и все. То есть нормальной скоростью, все комфортно, все хорошо. Белек мото юришине байкер Андрей да Эвер келгенеді. Марьяна ise ilk sefer юришке қошылды. Дорога хорошая, враження, просто клас. Запам'яталося, мабуть, то єдність наша. Тому що ми розмовляємо різною мовою, я українською, можу розмовляти, російською можу розмовляти. Хлопці теж розмовляють різними мовами, але ми єдні. Ми всі українці. Це чудовий захід. Вважаю, що більшість українців повинні до цього приєднатися. Це неперевершені враження, захоплюючі. Мотойürüşнің тешкілячісі Микола Спиридоновның сөзеріне көре, бөлі акцияларда иштиракчылар виаполисінің әрекетлері мойым. Ивано-Франківськ шерінде меселе чехмады. У нас по організації кожна область окремо сама організовується і зустрічає і проважає. Ціль мотопробігу, єднання всіх і всього. Ми своїм прикладом демонструємо, як це робити, що всі мотоциклісти можуть зібратися і поїхати разом з усієї України. Белек мотойürüşінің мақсады бұл Украина территориаль бүтінлігінің қол тұту ве вақтынша ишғал етілген территорияларда яшаған ватандашларға дестек. Юрішінің келечек ноқтасы Вевде олажақ. Евгения Пекунова, Александр Букатюк, Дмитро Самарский, Хаберлер, Юа, Қарым. Ишғал етілген Қырымдаки Жанкой районының Степаневка көйінде сияси мабюс Вадим Бектимировның бабасы кечінді. Бүгін оны жейділар. О 66 яшында еді. Бұлақта Қырым бірдемлігі қабер етмекте. Оның оғлы Вадим Бектимиров 2020 сенесі июльнің 7-сінде тевқыф етілді. Кележек күні есе оны СИЗОға йолладылар. Вадим ұйдырылған иш бойынша терроризмде қабатлана. Последний раз, когда я приезжал сюда, в их семью, рассказать о той новости, что Вадима забрали, незаконно обвинили, и пообщался с его отцом, он очень тяжело перенес эту мысль, само его задержание. И вот спустя буквально 10 дней, сердце не выдержало отца, поэтому для нас это был шок, для нас это был удар. Пусть Аллах смилостивится над ним.
Қырымның Қарасу базар районындаки Межигорье яны Бақсан койының сакинлері Булульча өзенінде темізлев ішлеріне қаршы наразылық акциясына чықтылар. Көйлілерінің сөзлеріне көре темізлев ішлері деп белі олмаған шақыслар андан чақыл чықары жақулалар. Бұл ішлер артық өзенге зиян кетірмеге башлады. Вот то, что натворили самовольно влезшие в реку экскаватором люди, нарушили ее течение, теперь вода стала на уровень ниже и дальше не течет. Жители Межгорья протестуют против того, чтобы выбирали щебень из речки Бурульчи. Экскаватор въехал в русло реки и нарушил целостность ее дна. Когда подходили к ним, пытались узнать, что и как, мы категорически получали отказ. Никаких разрешительных документов на проведение работ у них не было. Но если обратно еще раз приедет техника, придется уже ложиться под экскаваторы. Ишғал етілген Қырымда казаклар Фароз сайлендер атланмақ істеген инсанларны таяқларнен қувалай. Буақта ишғалжы форпост сайты хабер етмекте. Казакларның сөзлеріне көре бұл шақси пляж вианда тек санаторий мұсафырлері кірі бола. Амма Қырымның ишғалжы медениет назерлігінің матбуат қызметі пляжға кірішіні сыңырламаға кімсенің ақы олмағаныны білдірді. Первый хватает меня за это сам, понимаешь? Ты думаешь? Не, вас никто не хватает. Бұнені семен сағылы қашам, Facebook сәфемізге қошылыңыз ве бұзыле олыңыз. Көрішкенже.